Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Роза Мұқанова «Мәңгілік бала» бейне әңгімесі. Оқу мақсаты шығармадағы материалдық және рухани құндылықтарды заманауи тұрғыда салыстырып, жаңашылдығына баға беру. Бағалау критерийі: шығармадағы материалдық және рухани құндылықтарды заманауи тұрғыда салыстырады. Екінші, шығарма жаңашылдығына баға береміз. Балалар, бүгінгі сабағымызды бастамастан бұрын шығарманың авторы Роза Мұқанованың өмір баянына көз жүгіртіп өтейік. Роза Мұқанова 1964 жылы 14 қазанда Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Көлденең ауылында дүниеге келген. 1987 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін тамамдады. 1987 жылы орталық мұражайдың әдебиет және өнер бөлімінде қызмет жасаған. 1989 жылы Қазақстан жазушылар одағының аударма коллегиясында аға редактор, Қазақстан Республикасы ақпарат министрінде жұмыс істеді. 2007 жылдан бері Қазақстан Республикасы парламент сенатында жауапты қызметкер. Жарық дүние, дүние кезек, құдірет кие, әңгімелер мен драмалық хикаяттармен қоса 2 томдық шығармалар жинағы жарық көрген. Сонымен қатар Роза Мұқанова аударма саласында да, кино әлемінде де өзіндік үлесін қосып отыр. Ендігі кезекте балалар, бейне жазбаны көріп алайық. Бастапқыда сынақтар жер бетінде жүріп, адамдар мен қоршаған табиғатқа айтарлықтай зиян келді. Кейін сынақтар тек жер астында жүргізіле бастады. Атом бомбаларының жарылысы жергілікті тұрғындар үшін ауыр тиіп, 500 мыңдай адам азап шекті. Невада Семей қозғалысының дүниеге келуінің арқасында ядролық сынақтар тоқтатылды. Антиядролық қозғалыстың күш-жігерінің нәтижесімен 1989 жылы жоспарланған 18 ядролық сынақ саны 7-ге дейін азайтылды. Ең соңғы ядролық сынақ сол жылдың 19 қазанында жасалды. Қозғалыстың құрылғандағы мақсаты біріншіден халықты ояту, екіншіден полигонды жабу, үшіншіден зардап шегіп отырған халыққа көмек көрсету туралы заңның қабылдану үшін әрекеттер жасау болатын. Әрине, бұл мақсаттар толықтай орындалып, 1991 жылы мемлекет басшысының қаулысымен полигон толықтай жабылды. Кейіннен 29 тамыз халықаралық ядролық қаруға қарсы күрес күні болып бекітілді. Бүгінде Қазақстан ядролық қарудан бас тартқан алып мемлекет. Еліміз бейбітшілік сүйгіш саясатымен әлемдік қоғамдастықта өзіндік орын алған елдердің санатында танылып келеді. Сонымен қатар елбасының бастамасымен ядролық қарусыз әлем құруға бағытталған атом жобасы жүзеге асырылуда. Жоба әлем басшыларына ядролық қару сынақтарын тоқтатуына ықпал етуді көздейді. Балалар, бейне жазбамен сендерді танысып өтті деп ойлаймын. Енді мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бірінші, осы бейне баяннан қандай тарихи кезең көруге болады? Екінші, адамдарға полигонның қандай зияны болды? Үшінші, сенің ойыңша елді мекендерде осындай сынақтар жасау адами құндылықтарға қалай әсер етеді? Төртінші, ядролық сынақтар адам өмірін жалмаушы аждаһа деген сөздің мағынасын қалай түсінесің? Балалар, сендер осы сұрақтарға толыққанды жауап берді деп ойлаймын. Ендеше, бұл бейне баянның бүгінгі сабақпен қандай байланысы бар деп ойлайсыңдар? Жақсы, дұрыс айтасыңдар балалар. Сендердің ойларыңмен толық мен де келісемін. Және де шығарманың қысқаша мазмұнымен таныстырып өтейін. Шығарма меңіреу қалған мүгедек 16-17 жастағы Ләйләнің өміріндегі қиындықтар жайлы баяндайды. Ләйләнің мешелдігіне сол бір саңырау құлақ іспеттес Шарлыз кінәлі болған. Семей полигоны кезінде мүгедек болып өмірге келген. Қыз бұл оқиғадан соң түрі 8 жас шамасында бүлдіршін күйінде қалып өспей қалған. Ата-анасынан айырылған байқұс Ләйлә әпкесі жүрексіз Қатираның қолында өседі. Қатира оны кемсітумен болады. Ләйлә әр түн сайын аймен сырласады.
Бір тойда өзінің бала кездегі досы Құмарды би алаңында өзін елестетеді. Бұдан соң бірде төсек тартып қалады. Оқиға соңында Айда, Ләйла да бір-бірін қимай мәңгілікке қоштасады. Әңгіме Ләйланың өлімімен, Қатираның жалғызының жүзеге аспаған тойымен аяқталады. Балалар, шығарманың негізгі идеясы. Шығарма бір ғана Ләйланың өмірін мысалға ала отырып, Семей полигонының елге тигізген зардабын, өмір қиындықтарын барға қанағат ету керектігін көрсетеді. Сол кезде халық өмірі де баяндалған. Адам мінезінің әртүрлі болатындығын түсіндіреді. Өзгенің өміріне күле қарамай, түсіністік танытуға шақыратын шығарма. Ендігі кезекте балалар тапсырма орындаймыз. Шығарманың толық композициялық құрылымына талдау жасауымыз керек. Ол үшін мынандай дескрипторға сүйенейік. Бірінші, әңгімені толық оқып шығамыз. Екіншіден, әңгіменің композициялық құрылымына, яғни оқиғаның басталуы, дамуы, шиеленісуі, шарықтау шегі, шешіміне талдау жасаймыз. Сонымен қатар балалар, аяқталмаған сөйлем тәсілі бойынша кері байланыс жасаймыз. Яғни, бүгінгі сабақта мен түсіндім, білдім, көзімді жеткіздім. Бүгінгі сабақта қуантқаны, сабақтан соң маған келді. Бүгін маған сәті түсті, қызықты болғаны. Мен өзімді үшін мақтар едім. Маған ерекше ұнағаны. Қиындық тудырды, менің түсінгенім. Енді мен аламын. Осы бойынша кері байланыс жасап, міндетті түрде пошта жәшігіне салуды ұмытпаңдар. Назар аударғандарыңа рахмет. Сау болыңдар.